Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 194-ші сеп, 6-шы сынып, математика атамұра баспасы. 1:21 суретте квадраттың қабырғасы 10 см, оның боялған бөлігінің ауданы табыңдар. Сонымен бізге квадраттың қабырғасы А-ға тең болса, А тең бізде 10 см. Сонымен және бір клеткамыз бізде 1 см-ге тең санап көрейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Демек, әр клеткада 1 сантиметрден. Және біз на квадратты тең 4-ке бөлсек, на жерден бөлсек, ортасынан, және на көлденеңді ортасынан бөлсек бізде. На өз ара тең 4 фигура шықты. Енді осы біз бір бөлігінен, на боялған бөліктің ауданы табасақ, соны 4-ке көбейтсек, бүкіл боялған бөліктің ауданы шығады. Ол үшін кіші квадраттың ауданынан біз мынау шеңберді ойлайтын болсақ, мына шеңберге дейін толықтыратын болсақ, мына жерде осы шеңбердің ауданының 1/4-ін алып тастасақ, сол кезде бізде боялған бөліктің ауданы шығады. Бірінші біз мына кіші квадраттың ауданын табайық, мына жерде санайық, 1, 2, 3, 4, 5, 5 клеткадан, өйткені біз тенді 2-ге бөлгіміз, бұлай да 5 клетка, демек А1 дейтін болсақ, бұл 5 сантиметрге тең екен. Сонымен А1-міз 5 сантиметрге тең, және мына радиусқа тең болып тұр мына жерде, байқасақ радиусты бізде, шеңбердің радиусы, ол да 5 сантиметрге тең болып тұр. Сонымен бірінші біз S1 дейік, мынау кіші квадраттың ауданын табайық. S1 бізде тең болады A1-дің квадраты. A1 дегеніміз бізде 5 сантиметр етін. 5 сантиметрдің квадраты. Ол деген сөз 5-ті өз-өзіне көбейтем. 5-5-м 25 сантиметр квадрат. Сонымен кіші квадраттың ауданын тапты. Енді мынау шеңбердің 1/4 бөлігінің ауданын табайық. Сонымен бірінші шеңбердің ауданын табайық. S шеңбер десек, бізде формула бойынша π r квадрат. Π дегеніміз бізде 3/14-ке тең, жоқ шамамен көбейту радиусы, сонымен 5-ке тең болды. 5-тің квадраты. Сонымен 5-5-м 25. 3/14-ті көбейтемін 25-ке тең. Сонымен көбейтейін, уақыт жоғалтпасын калькулятормен. 3/14 көбейтемін 5-ке. 15/17 екен. Тағы 5-ке көбейтемін, өйткені 25-ке көбейтуім керек екен. 78/15. Сонымен 78/15 болды. Сантиметр квадрат. Енді мына шеңбердің 1/4 бөлігін табамын, демек S 2 дейін он, шеңбердің 1/4 бөлігі аудан 1/4, S шеңбер, S шеңбер деген үзілді соны 1/4 көбейтілген 78/15 сантиметр квадрат. 1/4-ді мен 0/25 десем де болады. 0/25 көбейтілген 78/15 сантиметр квадрат. Сонымен 0/25-ті 78/15-ке көбейтейін. 0/25 көбейтілген 78/15. 19/625. 625 сантиметр квадрат екен. Сонымен біз 25 сантиметр квадраттан 19/625-ті азайтсақ, мынау кіші боялған бөлікті табамыз. Сонымен табайық, бұны біз S3 дейік. S3 десек, сонымен ол тең болды. S1-ден азайтамын S2-ні. S1 дегеніміз
25 сантиметр квадрат болған, азайтамыз 19 бүтін 625 сантиметр квадратты азайтамыз 25-ті. 5 бүтін 375. Енді соның кішкентай бөліктің ауданын таптық. Енді бүкіл боялған бөліктің ауданын табу үшін осы санды көбейтеміз 4-ке. Өйткені осындай 4 бөлік бар, оның ауданын естейтін болсақ 4 көбейтілген 5 бүтін 375 сантиметр квадрат. Көбейтейік, сонымен көбейтеміз 4-ке, 21 бүтін 5 шығады екен. сантиметр квадрат. Сонымен біздің есептің жауабы, сонымен біз ес деп белгіледік бұл наудан, ес тең 21 бүтін 5 сантиметр квадрат болды. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.